Қазақстанда асыл тұқымды мал саудасы азайды. Фермерлер бұл мал бағасының төмендігінен дейді. Осындай-ақ елімізде биыл тамыз айында қайта күшіне енген ірі қара малды тіріде экспорттауға шектеулердің салдары деген ой айтты. Бірақ ет өндірушілер бұл шектеуді қолдайды. Енді қайтпек керек, әріптесім Ғазиза Мұхамеджанова агро сарапшылармен тілдесіп көрді. Тақырыпты Іскер Ньюс айдарында талдайды. Армысыздар, биыл Қазақстанда асыл тұқымды мал саудасы 3 есе төмендеді. Өйткені шаруалардың қаржысы жоқ, салдарынан сұраныс төмендеді, дейді Қазақстанның Ақбас тұқымды сиырлар Республикалық палатасының директорлар кеңесінің төрағасы Қуаныш Сүлейменов. Оның айтуынша, адамдар қарапайым жем шөп ала алмайды. Жалпы асыл тұқымды өнімнің бағасы өткен жылдан бастап көтерілмеген, ал қазіргі баға фермерлер үшін тиімсіз. Дегенмен шаруалар несиелерін жауып, басқа да маусымдық жұмыстарын аяқтау үшін сатуға мәжбүр, дейді ол. Шопан ата агро қозғалысының төрағасы Алмасбек Садырбайдың да ойы осы тұстан шығады. Күзде шаруаларға қаржы керек, сондықтан тірі мал экспортын шектеу ауылдағы ағайынға қиын тиеді, дейді ол. Егер статистикаға сүйенсек, біз малдың басы елдің ішінде күрт азайғанын енді былайша айтқанда көріп отырған жоқпыз. Бірақ сыртқа экспорт азайды. Неге? Өйткені былтырғы жылғы ауыл шаруашылығы министрлігінің және сауда және интеграция министрлігінің шектеуімен біз экспортқа тірідей мал шығарғанды қойдық. Бір жағы ол жақсы да, тірідей экспортқа мал шығаруға болмайды. Бірақ асыл тұқымды малдың құндылығы ол етке кетіп бара жатқан жоқ. Ол жақсы нарықтық бағаға сатылып бара жатыр. Бұл ретте ауыл шаруашылығы вице-министрі Жеңіс Өсербай министрліктің позициясына тоқталды. Ведомство өкілі қазіргі экспорт мөлшерін реттеуді ұсынды. Сондай-ақ ол 2022 жылдың бірінші жартысында ірі қара мал экспорты өткен жылдың осы кезеңімен бірдей болып тұрғанын атап өтті. Айта кетейік, 2021 жылдың алғашқы 7 айында Қазақстаннан 110874 ірі қара мал шығарылды. Ұсақ мал саны 95640 бас. Экспорттаушы өңірлер арасында Түркістан облысы көшбасшы болды, екінші орында Жамбыл облысы, одан кейін Ақтөбе облысы тұрды. Елдегі жалпы мал басының 10% асыл тұқымды. Тірі мал экспорты бір жыл бұрын тоқтатылған, бірақ күзде тауарлы мал экспортын ашу керек, дейді агросарапшы. Ал асыл тұқымды мал экспортын үзбеу керек деген пікірде, өйткені оның бағасы жоғары және қосылған құн салығы салынады. Тірі малдың экспортын күздің күні ашу керек. Сол кезде енесінен бөліп мал бізде сатылады. Одан кейін қысқа көктемге жабу керек. Неге? Өйткені ол кезде бізде аналық бастар сойылып кетеді, сатылып кетеді, тірідей кетеді. Елдегі фермерлер мал экспортын ашуды қолдайды, ал ет өңдеушілер керісінше. Бұл шектеуді қолдайды. Мысалы, Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасында осыдан 2 ай бұрын болған жиында, қазір біз ірі қара және ұсақ фермерлерден малды ет өңдеу зауытына дейін тегін әкеліп сатып жатырмыз. Егер біз шикізатты сыртқа сатсақ, онда дайын өнімді сырттан сатып алуға мәжбүр боламыз, деді қостанайлық кәсіпкер Александр Пархоменко. Жалғастырамыз. Қазақстанда қазанда айлық инфляция 1.6% болды. Өткен айда қыркүйекпен салыстырғанда азық түлікке жатпайтын тауарлар мен ақылы қызметтер 1.7%-ке, азық түлік 1.4%-ке қымбаттады. Әсіресе жуу және тазалауға арналған заттардың бағасы қатты өскен. Тас көмір 2.1%-ке, отын 1.7%-ке қымбаттады. Биыл қазанда жылдық инфляция 19%-ке жақындады. Жалпы жылдық мәнде азық түлік 23%-ке, азық түлікке жатпайтын тауарлар шамамен 18%-ке, ақылы қызметтер 13.5%-ке өсті, деп хабарлайды ұлттық статистика бюросы. Қазақстан ұлттық банкі қазан айында валюталық интервенциялар жүргізбет. Бұл туралы қаржы реттеушінің өзі хабарлады. Ал теңгенің ақш долларына шаққандағы бағамы өткен айда 1.7%-ке немесе 468-ге дейін нығайды. Атап өтті, Касе биржасындағы жалпы көлемі 2.4%.
миллиард долларға сауда саттық жүргізілді. Бұл ретте квазимемлекеттік сектор субъектілері шамамен 528 миллион долларға валюталық түсімді сатты. Олар екінші деңгейдегі банктер арқылы дербес жүзеге асырылған. Сондай-ақ ұлттық банк қазан айында ұлттық қордан республикалық бюджетке трансферттерді қамтамасыз ету үшін 362 миллион доллар валютаны сатқанын растады. Бұл сауда саттықтың жалпы көлемінің 15%-ын құрайды. Сарапшылар қаржы реттеушінің хабарламасы сүзіп шығып, надай пікір білдірді. Ұлттық банк баспасөз хабарламасында валютаны сатуға өз өтінімдерін ұсынбайтынын, бірақ нарық қатысушылары қойған бұрыннан бар өтінімдерді қанағаттандыратынын атап көрсетеді. Осылайша, ұлттық қордың операцияларының валюта нарығына әсерін барынша азайтуға тырысады, дейді теңгеномика сарапшылары. Ал Қытайдың ірі банктері таза кірістің өскенін айтып есеп берді. Бірінші жарты жылдықта Қытай экономикасына несие беру көлемі 11%-ке ұлғайған. Алайда сарапшылардың пікірінше, екінші жарты жылдықта бұл қарқын баяулайды. Қытай билігі енгізген коронавирустық шектеулер мен жылжымайтын мүлік секторының құлдырауынан кейін несиелеуді ынталандыруға тырысып жатыр. Экономиканы қолдау үшін орталық банк биыл бір жылдық несие бойынша базалық мөлшерлемелерді 2 рет және 5 жылдық несие мөлшерлемесіне 3 рет төмендетті. 3-90-да елдегі ірі банктер тұрақты кірісін сақтап қалды. Қытай билігінің несиелендіруді ынталандыру әрекеттері жаһандық өсімнің баяулауымен байланысты болуы мүмкін, дейді экономистер. Бұл банк секторы активтерінің сұранысы мен сапасына әсер етеді. Risk-takers KZ сарапшыларының пайымдауынша, тек Қытай ғана емес, басқа елдің банктері де дефолттардың алдын алу және қаржы секторының тұрақтылығын төмендету үшін биыл қосымша әрекет етудің маңыздылығын түсіну керек. Мендегі ақпарат осымен аяқталды. Аман сау болыңыздар.